Көкшетауда екі жеңіл автокөлік жанып кетті. Кеше күндіз сағат 12 шамасында Досов көшесінде Мерседес машинасы отқа оранды. Бір жарым сағат өткеннен кейін қаланың басқа бөлігінде Есенберлин көшесінде Мазда көлігі түгі қалмай жанып кетті. Құтқарушылар келіп өртті сөндіргенімен от лезде машинаны шарпып үлгерген. Көліктерде адам болмаған, зардап шеккендер жоқ. Екі өрттің де неден шыққаны белгісіз, себептері анықталуда.